Lights, camera, action. Ooh, la la la, la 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 la. Ooh, la la la. Сәлем, достар! Менің атым Еркеназ және де сіздер менің арнамдасыздар. Бүгінгі видео менде влог болады. Каналымда влог болмағалы өте көп уақыт өтіпті. Сол себептен де бүгін влог түсіремін. Мен негізі апталық влог түсіргім келген, бірақ та менің күндерім бір-біріне ұқсас. Сол себептен сіздерге оны қарай берген қызық емес деп ойлаймын. И то мен алдыңғы апталық влогымды аяқсыз қалдырып кеттім. Вот, мен бүгін бір күндік влог түсіретін боламын. Ендеше тамашалайық. Бүгін наурыздың 25-і, яғни уже көктем басталды, но бізде әлі қар. Қар тазалап жүрген адам. Привет, көке. Ана жақта тоже біреу тазалап жатыр. Вот, короче, дала қар. Достар, біз қазір көшеге шыққалы жатырмыз, ендеше кеттік. Бұл менің таңым десейші. Ей, мынау қайда кетті? Мықтысың ба, отырып ал. Қай жерге? Білмей, любой. Отырып ал. Шай ішесің ба? Неге түсіріп жатсың? Индияның құдайын алайықшы. Сыйынайық отырмыз. Әне тұрған жоқ па? А, әне тұр екен ғой. Әне. Ей, мақта. Ана тарелканы қойып табынасың ғой. Тарелкаға тамақ ішіп тұрсың. Жвачка. Ана ішіне анда не бар? Жоқ, анау. Ручка. Иә. Не мынау, не? Не Құмаш. істейді сонда мынау? Ручка. Просто ма? Кәдімгідей Индияға түсіп кеттік қой. Біз мындай қиналдық. भाई, तू लड़की को ले जा और डॉक्टर को दिखाया। Былай, былай, былай. Былай, былай, былай. Былай, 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 былай. Жоқ, жоқ, жоқ. Былай, былай, былай. Былай, былай, былай. Біз үйге келдік и қазір хна жағып жатырмық. Меруерт, қалай, күшті ме? Күшті. Меруерт уже салдыртып болды. Ал мен өзіме қандай жасайтынымды қарап отырмын. Қазір маған жасап жатыр Қуат. Мінекей, достар, менің қолымдағы хна дайын болды және де біз бұны бірінші рет жасап тұрық, сол себептен де ондай қатты бір күшті болып шыққан жоқ, бірақ та маған ұнайды, әдемі. Достар, қараңыздар, біршама уақыт өтті, яғни 1-2 сағаттай өтті, и менің қолыма қалған жоқ, ондай қатты қалған жоқ. Еще мен вспышкамен сүртіп тұрмын, а то былай вообще өмірде көрсеңіздер, ол мүлдем түспеген. Вот, еще оның цветі как то бір, ну, жасыл ма, сары ма, сондай бір немесе. Вот, қолыма дұрыс түспей қалған болатын. Мен мынаумен жасаған болатынмын, ал қалғандары мынаусымен жасады. Бұнымен жасағандардың қолдарында ізі қалған күшті болып, ал менде мынаумен жасалған жоқ. Яғни бұл қою ма, сондай бір немесе, мынау сұйық. Мынау қоюды білмеймін, пластилинге ұқсай ма, короче, оны желіту керек па, мен білмеймін, қолыма түскен жоқ. Енді аздан кейін мынаумен жасайтын боламын. Мә. Әке. Және де, достар, менің каналымда бүгін ғана жаңа видео шыққан болатын. Менің телефонымда не бар деп аталатын видео түсірдім. Егер сіздерге қызық болса, көрмеген болсаңыздар, міндетті түрде қараңыздар. Және де бүгін ғана жаңа видео шыққандықтан, мен бұл видеомды ертең шығаратын боламын, монтаждап, дайындап қоямын. Вот, и байқасаңыздар, менің каналымда видео шығуы көп болып кетті. Яғни бұрынғыдай 1-2 аптаға жоғалып кетпей, мен видеоларымды 2-3 күн сайын сөйтіп шығарып жүрмін. Бұл сіздерге де ұнайды, маған да ұнайды. Қазір мен каникулды пайдаланып, видеоларды көп шығарып жүрмін, ал сабақтың уақытында видеоларды шығара алмай қалуым мүмкін. Достар, бүгінгі видеода мен Гаухар Жұмағалиева мен Ақбота Қашқынбаева дейтін қыздарға жалынды сәлем жолдаймын. Олар кешегі және оның алдыңғы видеода ең соңғы комментарий жазған болатын. Егер де сен де сәлем естігің келсе, осы видеоның астына өзіңнің кез келген комментарийін жазып кет. Келесі видеоны түсіргенге шейін кім ең соңғы болып комментарий жазады, сол адамға сәлем жолдаймын. Және де, достар, ВКонтакте желісінде мен сендердің заявкаларыңды қабылдамай жатсам, онда сен ең жаман видеоблогерсің, сенен отписаться етемін, сен жамансың деген сияқты әңгіме айтудың қажеті жоқ. Мен бұрынырақ ешқандай подписчигім заявкасын қабылдамайтынмын, бірақ та қазір қабылдаймын. Сол себептен де маған ВКонтакте желісіне жіберіңіздер, қабылдаймын. Онда әңгіме айтудың қажеті жоқ. Достар, сонымен қатар менің инстаграм парақшама да тіркелуді ұмытпаңыздар. Олардың барлығының сілтемесі описанияда болады. Және бүгінгі видео осымен аяғына жетті. Сіздерге ұнады деген ойдамын. Егер ұнаса, лайк басып, менің арнама жазылуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше, сау болыңыздар.